Бүгін сабақта біз жинағыш пен шашыратқышты қарастыран боламыз. Жалпы бүгін қолым алдында екі түрлі линзалар бар. Линзалар олар мөлдір-мөлдір емес денелер. Олардың ерекшелігін айтатын болсам, мысалы, біреуі жинайды жарық сәулесін, біреуі жарықтың барлығын жан-жаққа шашырататын болады. Енді қайсы жинағыш деп ойлайсыздар? Қазір мен көремін сіздерге. Қоям. Не байқаусыздар, жарық сәулесі параллель келген сәуленің барлығы 1.76. Яғни бұның атауы не болып табылады? Жинағыш. Яғни мынау қандай линза деп ойлайсыздар? Бұл да жинағыш линза. Яғни жарық сәулесін 1.2-ге жинайтын мөлдір линзаларды жинағыш деп атаймыз. Ал мынаны көрейік. Мынаның ерекшелігі байқаусыздар ма? Жарық сәулесін 1.2-ге жинаған орны ол не істеп жатыр? Жарық сәулесін шашыратып жатыр барлық бағытқа. Бұл шашыратқыш. Енді үшеуін қайта, мысалы, міне, жинағыш пен шашыратқышты бірге қоятын болсам, бастапқы параллель келе жатқан сәуленің барлығы қалай келе жатса, солай шығады сәуле сынап. Ал қатарына екі жинағышты қоятын болсам, менде оптикалық күшейеді, фокус аралықта сәйкесінше күшейеді. Міне, мынау. Мынаның қараңызда фокус аралық дегеніміз қайсы аралық? Линзаның центрінен жиналатын нүктеге дейінгі арақашықтық. Яғни мына аралықты қазір екіншісімен салыстырып көрейік, иә? Екіншісінікі. Та мынаны бірінші нүкте былай белгілеп қояйық. Так, байқалады ма нүктеміз? Екінші сәулені мына жақта көзбен көрініп тұр, иә? Яғни ортасы қалың болса, екі шеті жұқа болса, бұл бізде жинағыш линзалар. Ортасы жұқа, екі шеті қалың болса, бұл шашыратқыш линза. Ал қайсының қалыңдығы көбірек болса, онда оның оптикалық күші де соғырлым үлкенірек болады. Яғни, мысалы, мынаның фокус аралық үлкен күші сәйкесінше осының оптикалық күші күштірек болып табылады. Яғни, жинағыш линзалар, олар жарық сәулені жинайды. Ал шашыратқыш линзалар, олар барлық бағытқа шашыратады. Және олардың созындылары мына жақтағы жалған фокус нүктесінде жиналатын болады.